Равшан келіп отыр, жайғасыңыздар. Жайғаса ғой. Отырыңыз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Таныстыра кетейік, жасыңыз, есіміңіз? Есімім Марсель болады. Марсель. Иә. Иә? Жасым 27-де. Неге сіз маска киіп кәдімгі өзіңіз жауып отырсыз? Негізі біздің Тамирис екеуміздің ортақ таныстарымыз көп. Сондықтан эфир сыртында өзімді көрсетсем бе деген ойым бар. Тамирис? Себебі қазір мені көрсе, Бірден танып қояма? бірден қабылдамай қояма деген ой. Түсінікті. Иә. Тамирис өзіңе нақты келіп отыр, өзің естіп отырсың. Таныса ғой? Сәлеметсіз бе? Мені таңдап келіп жатқан үшін рахмет сізге. Маскамен отыр. Бетіңіз жабылып тұр ма сонда? Иә, очки киіп алған, капюшоны бар. Сонда біз таныспыз ба? Біз таныспыз, иә. Түсінікті, жарайды. Сонда сіз өзіңіздің түріңізді көрсетпеймін деп тұрсыз ба, әлде кездесуде көрсем деп тұрсыз ба? Былай ғой, Марсель мен танып қойса, бірден маған қарсы келе ма деп сондай оймен келдім дейді. Бірақ дегенмен маған енді осы жақта отырғаннан кейін барлығы бақытты болуға лайықты, және де қандай адам келсін маған, мен бәрібір де мүмкіндік беремін, қабылдаймын, сыйластық танытамын. Тамирис, бұрынғы жолдасың жасы нешеде еді? 30-да. 30-да, яғни ол емес. Жоқ, Сол ма деп ойлап қалсам не? Жоқ, дауысы оныкі емес. Жалпы мен түк түсінбей отырмын қазір мына жерде, не болып кетті? Бәрібір де шымылдық ашқан соң кездескен кезде де бетің көрінеді ғой. Как будто осы жерге бір Хеллоуинға дайындалып келген сияқты болып отырсыз да. Жалпы бетіңізді ашып отыра берсеңіз ба, әлі пока Тома көрген жоқ қой сізді берің негізі. Біз сізді танып отқан жоқпыз. Мен де Иә, сіздің шешімің, өзіңіздің ойыңыз дұрыс шығар, бірақ мен маскамды кездесуде ғана ашсам деген ойым бар. Жоқ, онда былай қылайық та, онда сен жоқ, бізде мына жерде отырған адамдарымыз ғой, көрермен бар, халық бар мысалға. Марсель, онда бетіңді шешпейтін болсаң, сыртта эфирден шлагбаумнан сырт